Мгм. Так. Ал енді құрметті партнерлар, так, Инстаграм, барлықтарыңызға сәлем, ТикТок, қалайсыңдар? Ә, менің есімім Мақсат Ахметбек, өзім мен Қарағанды облысы, Қазақстан тумасымын. Қазіргі таңда Астана қаласында тұрамын, осында еңбек қыламын. Өзім негізі мамандығым бойынша мен қаржыгермін. Өзі қаржыгерлік саласында, банк саласында көп уақыт мамандығым бойынша жұмыс істедім. Кейіннен үш бағытта кәсіпкерлікпен айналыстым. Өкінішке орай сол ковид кезінде бәрін тоқтатуға тура келді. Осы соңғы 4-5 жылда мен тек қана осы сетевой бизнес, желілік бизнеспен айналысамын. Одан бөлек мен инфопродюсер мамандығын игердім, нутрициологпын. Қазіргі таңда Dandelion компаниясының серіктесімін. Осы 23 жылдың желтоқсан айына дейін Dandelion компаниясында желіні дамыту директор по развитию сетей қызметін атқарып, қазіргі таңда тек қана сіздер сияқты партнермін, өзімнің командамды осы соңғы 2 айдың төңірегінде командамды құрып дамытып келе жатқан жайым бар, иә. Менің ақпарат беруші спонсорым бұл Шыңғыс Далханов директор статусында Астана қаласынан, бір жоғарғы спонсорым Роза Балабиева супер директор статусында Астана қаласынан, және ең жоғарғы спонсорым бұл барлықтарыңызға кең танымал компаниямыздың топ лидері, чек номер 1 компанияның бастамасы болған бұл Марал Тажикенова амбассадор статусында Астана қаласынан. Осындай мықты спонсорлық линиям бар, құрметті партнерлар. Енді қазір келіп жеткен, болып жатқан Рамазан айы барлықтарыңызға бірдей қабыл мұбарак болсын. Жаңа тағы да қайталап өтейін, ертеңнен бастап келіп жететін қазақ еліне ерекше қымбат, ерекше киелі бұл наурыз айы, иә? Наурыз айы құтты болсын, ақмол болсын, демалыс күндеріңіз сәтті өтсін деп тілеп қоямын. Енді бүгінгі біздің вебинарымызды бастайық, иә, осылайша. Так, шайын ішіп енді үлгеріп жатырмын. Так, енді құрметті партнерлар, өздеріңізге мәлім, біздің компаниямыздың атауы Dandelion Biohacking Group, яғни Dandelion деп атаймыз, иә, негізі толық атауы Dandelion Biohacking Group. Dandelion негізі ағылшыншадан қазақшаға аудармада бұл бақбақ гүлі, орысшасында одуванчик деген мағынаға келеді. Өздеріңіз енді түсінесіздер. Жалпы бұндай атау беруінің философиясы бұл бақбақ гүлінің өте жеңіл болуы, иә. Бір кішкентай ғана үрумен бұл не істейді? Кең тарап кетеді, кең жайылып кетеді. Сондықтан да осындай атау таңдалған. Негізі компаниямыздың бірнеше компаниядан құралған. Группа компания дейміз ғой, компаниялар тобы. Соның бірінші компаниясы бұл тура солай аталады, Dandelion Biohacking Group LLC, Америкада, штат Делаверде тіркелген. Бұл компаниямыздың кейбір риск дейміз ғой, тәуекелдерін басқара білу үшін, құжаттарын ала білу үшін, болашақта Америка нарығына шығу мақсатымен ашылған компания. Екінші компания бұл компания поставщик, яғни өндіруші компания десек болады. Яғни біздің Ом Capital Group Украина мен Болгарияда орналасқан компаниямыз. Олар біздің
біз қолданып жүрген мына өнімдеріміздің өндірісі, производство, шикізатпен жұмыс, оларды қамтамасыз ету, бізге жеткізу, логистика, сонымен айналысатын екінші маңызды компания. Одан бөлек бізде енді негізгі компания заказчик, компания реализатор деуге болады, дистрибьютор деуге болады. Бұл ТО мечта жизни. Астана қаласында тіркелген, яғни Қазақстанда. Бұл негізгі компаниямыз. Сол себептен біздің компаниямыз 100% қазақстандық, құрметті партнерлар, қазақстандық компания. Себебі жаңағы өнімдеріміздің бәрі Украина мен Болгарияда жасалса да, бұның бәрі ТО мечта жизнидің тапсырысымен, ақшасын төлеуімен, мына бүкіл өнімдердің құқықтық егерлігі толыққанды ТО мечта жизни. Бұларды сату, тарату құқығы ТО мечта жизниға тиесілі. Сондықтан да осындай компаниялардан құралған. Енді компаниямыздың президенті бұл Мамедов Явер Мусаевич дейміз. Бұл кісі Қазақстан азаматы, Көкшетау тумасы, өзі кәсіпкер, коуч, мотиватор, сондай жан-жақты кісі. Бұл кісінің Чабанец Олег деген серіктесі бар. Яғни компаниямыздың құрылтайшылардың бірі Чабанец Олег. Чабанец Олег. Бұл кісі негізі Украина елінің азаматы, көп уақыт шет елдерде, жаңа Америка, Европа елдерінде бизнес құрған, өзі кәсіпкер кісі. Және ең маңыздысы, бұл кісі мына H2 премиум, магний, водород, магний сутегі біздің негізгі өнімімізді ойлап тапқан. Негізі мына өнімдердің дамуы, басқа өнімдердің шығуы, сол бағытта жұмыс істейтін компаниямыздың құрылтайшысы. Бұл кісі қазіргі таңда Астана қаласында осы жерде жұмыс істейді. Енді одан бөлек, жаңа мен айтып кеткен, менің жоғарғы лидерім, компаниямыздың топ лидері, чек номер 1 Тажыкенова Марал Қабдуловна. Бұл кісі туралы бір бөлек тоқталғым келіп тұр. Ол үшін бір кішігірім бір тарих, осы компанияның тарихы туралы айта кеткен жөн. Өздеріңізге мәлім, мына H2 премиум магний водород анау 2004-2007 жылдары жапон ғалымдары тарапынан сутегі водородтың пайдасы туралы ғылыми жұмыс атқарылып, әлемге дәлелденіп, қаншалықты біздің ағзамызға пайдалы екенін дәлелденіп, Нобель сыйлығына иегер болған. Құрметті партнерлар, шатыстырмаймыз. Мына өнім Нобель сыйлығына ие емес. Бұны тағы да әр вебинарларында қайталай беремін. Өйткені әлімге дейін көп адам шатастырады екен. Бұл Нобель сыйлығына ие өнім емес. Бұл өнімді жапондық ғалым адамдар ойлап тапқан емес. Бұны сол жапондық ғалым адамдардың технологиясымен біздің Чабанец Олег пен жаңағы біздің Явер Мусаевич екеуі бірігіп ойлап тауып, шикізатын Украина елінде тауып, сол жерде өндіреді. Бірақ бұның ішіндегі негізгі водород сутегінің қолдану тәсілі бұл жапондық ғалымдардың ойлап тапқан технологиясына сай жасалынады. Осындай бір түсініктеме беріп қайттым. Енді осы өнім, құрметті партнерлар, біздің жаңа Явер Мусаевич пен Олег Чабанец 20-шы жылы бұл өнімді жұмыс істей бастайды. Ойлап табады, өндіреді, 20-шы жылы бастайды. 23-ші жылы бұл өнім дайын болады. Содан 23-ші жылы колл-центр арқылы, яғни Қазақстанда, Астана қаласында колл-центр арқылы
сата бастайды бұны. Яғни телефонмен звондайды, консультация береді, реклама жіберіледі. Сол тәсілмен бұл өнімді сатуға тырысады. Әрине ондай үлкен ауқымды сатылымдар бола қоймайды. Сөйтіп кез заман 23 жылдың 7 айы, яғни шілде, июль дейді ғой, июль. Шілде айында не болады? Осы өнім туралы Марал ханым, біздің Марал ханым естиді. Осы өнімді не істейді? Бір қолданып көрейін, жақындарыма беріп көрейін деп, мына магний водородты, ол кезде басқа өнімдеріміз жоқ, тек қана магний водород бар, Осы өнімді алып бір қолданып көреді. Қатты таңғалады. Сондай қысқа мерзімде, бір апта 7 күннің ішінде бұл өнімнен өте керемет результат, нәтиже алады. Явер Мусаевичқа бұл кісі қайтып келеді. Қайтып келеді да бұл өнім туралы толық ақпарат алып, бәрін тыңдап, Явер Мусаевичпен ол кісілер бұрыннан танымал, таныс. Сөйтеді де Марал ханым өзі көп уақыт сетевой бизнеспен айналысқан мықты топ лидер, қайда жүрсе де мықты топ лидерлік позицияларда, статустарда болған, автобонустарды алған әрдайым, қайда болса да. Сол мезетте осы өнімнен таңғалып, өзі Марал ханымды мен өзім жақсы танимын. Бұл өнімнің құндылығы, пайдасын әрбір қазақстандық азаматқа, қазақстандық адамға, адам баласына жеткізу керек деген сондай бір үлкен миссиямен Явер Мусаевичқа ұсыныспен шығады. Сен дейді бұны колл-центр арқылы емес, не істейік, былай желілік маркетинг, сетевой маркетинг арқылы сатайық, жеткізейік адамдарға деп ұсыныспен шығады. Явер Мусаевич оны қабылдайды, содан басталып кетеді. Әрине, сол мезеттен бастап жаңа маркетинг планның жаңағыдай толыққанды жұмысы атқарылады, маркетинг план бір өзгерістерге енеді. Марал ханым өзі жан-жақты өте абыройлы кісі болғаннан кейін маңайдағы барлық сетевиктерді, лидерларды шақыра бастады. Сөйтіп, біздің мына қазіргі сіз білетін Dandelion компаниясының негізі қаланады, яғни бастамасы кетеді. Сол себептен Марал ханымның бұл компанияға өте сіңірген еңбегі өте зор. Қазіргі таңда соңғы мәліметтерге сай компаниямыз 60 мыңнан астам партнері бар екен, тіркелген. Өте керемет результат. Осы 7 айдың ішінде осындай результаттарға жету өте керемет. Одан бөлек білесіздер, компаниямыз 5 түрлі мемлекетте жұмыс істейді. Енді соның ішінде бүкіл Қазақстанның региондары толыққанды жеткізілген 40-қа жуық ПВЗ дейміз ғой, пункты выдачи заказов, офис пен складтар ашылған Қазақстанның түгел региондарында. Одан бөлек жаңа Қырғызстан елі, Бішкек пен Ошта офис пен складтар ашылған, лидерлар бар, жұмыс қарқынды дамуда, система орнатылған. Енді боса Украина елі толыққанды қамтылған, ол жерде көп региондарда ашылған. Және жақын арада өздеріңіз білесіздер, Явер Мусаевич өткен апталарда Ресей Федерациясына барып, Мәскеу қаласында компаниямыздың сол регионда, сол елде ашылуына ресми төренің жасап келген болады. Сонымен Ресей Федерациясы да толыққанды енді қосылып жатыр. Осы соңғы 1-2 айдың төңірегінде қосылды. Енді өздеріңіз білесіздер, бұл Украинамен соғыс жағдайына байланысты Ресей Федерациясында магний водородтың бөлек өндірісі бар, ашылды. Ал бізге, Қазақстан және басқа елдерге тек қана Украинада өндірілген H2 премиум магний водород жаңағы препараты бізге Украинадан келеді.
Қазақстанда ешқандай препарат жасалынбайды, бізде өндіріс жоқ, бізде тек қана сату, таратылу, дамыту, осы сала. Енді қысқаша осы. Біздің жалпы компаниямыздың үлкен миссиясы, жаңа айтып кеткендей, денсаулықтың құндылығын әрбір адам баласына жеткізіп түсіндіре білу. Осындай үлкен бір миссия. Компаниямыздың басты офисі, яғни головной офисі бұл Астана қаласында Кенесары 8 адрес бойынша орналасқан. Енді біздің өнімдерге келетін болсақ, өздеріңізге мәлім, біздің өнімдер қатары кеңеюде, бірақ өнімдердің ішіндегі ең маңыздысы бұл H2 премиум магний водород. Менің өзім жаңа Марал ханым, жаңа Шыңғыс мырза, Роза ханымдардың шақыруымен сол 23-ші жылдың шілде айында, 7-ші айында өзімде тіркеліп қосылған болатын. Ол кезде мен директор по развитию сети қызметімен бастап кеткен болатын. Сондай үлкен қызмет атқардық. Компанияны дамыту, маркетинг планын кеңейту, стратегиясы, жалпы региондарды ашу, системаны қою, сондай үлкен ауқымда іс-шаралармен айналыстық. Қазіргі таңда сол кезде бізде тек қана осы өнім ғана болатын. Міне H2 премиум магний водород. Бұл өнім қандай өнім? Бұл біздің компаниямыздың бетке ұстар жаңағыдай флагман өніміміз ғой біздің компаниямыз. Бұл қандай өнім? Мынандай байқасаңыздар, бұл құты, коробка. Коробканың ішінде бізде 30 капсула бар. 30 капсула. Капсуланың іші порошок, ұнтақ. Кешірім өтінем. Порошок. Оның ішінде магний малат металлизированный, магний малат металлизированный, одан құрамында тағы да алма қышқылы, яблочная кислота және винная кислота, шарап қышқылы дейді. Одан басқа ештеңе жоқ ол капсуланың ішінде. Құрамы осындай өте қарапайым. Бірақ бұл капсуланың, жаңа біздің өніміміздің ең маңызды құрамындағы заты бұл водород, сутегі. Сутегі, енді өздеріңіз білесіздер, газ күйінде болады. Оны былай тікелей водород түрінде капсуланың ішіне қою мүмкін емес әрине. Бірақ жаңа біз айтып кеткен жапондықтардың қолданылған технологиясы арқылы бұл өнім жасалынған. Енді бұл өнімді сіз міндетті түрде тамақ ішкеннен кейін, после приема пищи, тамақ ішкеннен кейін бір капсуланы сумен іше қойырсыз. Іштіңіз, ол сіздің асқазаныңызға түсті. Неге міндетті түрде тамақтан кейін ішу керек? Тамақ ішіп болғаннан кейін 20-30 минуттың ішінде қабылдау керек. Себебі сіздің ас қорыту жүйесінде тамақты қорыту үшін бөлінетін сөл бар, кислота, қышқылдар, соляный кислота дейді. Сол қышқыл біздің жаңа препаратпен не істейді? Химиялық реакцияға кіреді. Химиялық реакция. Вот сол мезетте, құрметті партнерлар, бізде асқазанымызда водород, сутегі газ күйінде былай бөлінеді. Егер видеоларды көрген болсаңыздар, бізде қолдан жасалған, өздеріңізде жасауыңызға болады. Осындай, мысалы, бір стақан суға, бір капсуланы былай сепсеңіз, сонда біздің видео эксперименттер бар, көрген боларсыздар. Бүйтіп, жаңа біздің капсуланың ішіндегі құрамындағы ұнтақты суға сепсеңіз, еш нәрсе болмайды. Ол судың ішінде ерімейді, ешқандай реакция жүрмейді, жай сумен де араласпайды. Судың бетінде көлкіп жүреді. Ал қашан ол суға сіз лимон бар ғой, қазіргі лимон.
лимонды бүйтіп сығып сол ішіндегі лимон қышқылын ішіне кіргізсеңіз, тамызсаңыз, не болады? Ол сол мезетте сонымен реакцияға кіре бастайды. Кішкентай араластырдыңыз, реакцияға кіреді де, прям анау стақандағы суыңыз былай көпіріп, аузы көпіріп, газ күйінде водород, сутегі шыға бастайды. Бұны сіздер біздің интернетте, әлеуметтік желілерде көп көрген боларсыздар. Бұл кең тараған эксперименттің бірі, иә. Тура сол сияқты, құрметті партнерлар, бұл водород біздің асқазанымызда тура сол технологиямен жаңағы қышқылмен реакцияға кіру арқылы не істейді? Водород шығады. Бұның тиімділігі бүйтіп стақанмен араластырып су ішкеннен біздің асқазанымызда бөлінгені өте тиімді, өйткені газ күйінде біз стақанды араластырсақ жартысы ұшып кетеді. Сондықтан да ондай әсер бере қоймайды. Асқазанымызда бөлінгеннен кейін не болады? Өте тиімді водород, жаңа бүкіл капсуладағы водород бізде газ күйінде шығып, не істейді? Бірінші әсерін тигізе бастайды. Бұл өте маңызды, осы процесті білгендеріңіз жөн. Бұл водород, сутегі неге бұлай бөлінеді? Өйткені қараңыздар, бұл жердегі водород, сутегі өздеріңізге мәлім, әлемдегі ең кішкентай молекула болып есептелінеді. Одан кіші молекула әлемде жоқ, құрметті партнерлар. Мектепте өткендегінде естеріңізде болар. Менделеев таблицасында водородтың формуласы ең бірінші тұр. Ең бірінші тұр. Сол молекуланың өте кішкентай болуынан не істейді? Ол молекула сіздің асқазаныңыздан өте тез, жеңіл, оңай түрде клетканың мембранасынан тез өтеді де сіздің қан айналым системасы, қаныңызға сол мезетте араласады, қаныңызға кіреді, сіңеді. Қанға кірген кезде ең бірінші маңыздылығы бұл қанды сұйылтуы, разжижение крови дейді, антикоагулянт дейді бұны. Қан сұйылады. Өздеріңіз білесіздер, ковид кезінде, 19-20 жылдары бәріміз қамалып, карантин болып, үйде қамалып отырған кезде бұл індетке шалынып, больницаға түсіп, өлім аузынан қалған адамдар қатары көп шығар. Сол жерде естеріңізде болса, ең маңызды көрсеткіш қанның қаншалықты қою, не болмаса сұйық екендігі, сондай өте маңызды көрсеткіш болады. Сондықтан да біздің водород ең бірінші әсері сіздің қаныңызды өте тез сұйылтады, разжижает кровь. Сұйылғаннан кейін не болады? Қан айналымы, біздің ағзамыздағы қан айналымы реттеледі, дұрыстала бастайды. Ойлаңызшы, ағзамыздағы қаншама мыңдаған көзімізге көрінбейтін қан тамырлар бар, капиллярлар бар, микрокапиллярлар бар, көзге көрінбейді. Өкінішке орай, қанымыздың соншалықты қою болғаны, кисель бар ғой, напиток, кисель. Сол кисель сияқты өте қою болып кетеді екен да. Қан сұйылған кезде қанымыз өте жеңіл ағзамызда тарайды. Сөйтіп, біздің жүрегіміз, қан айналымы система, қан тамырлар системасына ауыртпашылық азаяды. Қан жүгіреді, қан айналады, сол беті не болады? Бұл жерде біздің өніміміздің өте маңызды әсері қан сұйылту арқылы біздің қан тамыры, жүрек ауру түрлеріне бірінші әсерін тигізе бастайды. Яғни инсульт, инфаркт, тромбы және басқалар. Сондықтан да өздеріңіз білесіздер, бұл Қазақстанда өте кең тараған ауру түрі, әсіресе еркектер арасында. Сол себепті бұл өте маңызды. Жүрекпен ауыратын кісілерге міндетті түрде магний водородты ұсыныңыздар, кеңес беріңіздер. Өте маңызды, керекті өнім. Ал енді қан сұйылды, қан жүгіре бастады.
не болды? Біздің қанымыз ең бірінші өте маңызды орган. Бұл мына біздің миымыз, құрметті партнерлар. Ми орталық жүйке жүйесі дейді, центральная нервная система. Осы орталық жүйке жүйеміз не істейді? Негізі біздің ағзамыздағы энергияны өте көп тұтынатын, өте үлкен маңызды органдар. Білесіздер, иә? 2 минуттан көп кислород оттегі бармай қалса, өте үлкен нәтижелерге алып барады, иә? Сол қан айналымы реттелген кезде миымызға не істейді? Оттегі барады, кислород, қоректі заттар, басқа минералдар сияқты көп нәрселер бара бастайды. Одан бөлек бізбен қанымызбен бірге бұл водород сутегі де молекуласы біздің миымызға дейін жетеді. Миымызда көп молекулаларды өткізбейтін андай қорғаныш мембранамыз болады. Көп өткізбейтін, жаңағы миды қорғайтын. Сол мембранадан біздің молекула, сутегі молекуласы өте жеңіл өтіп кетеді. Өтіп кеткен кезде не істейді? Біздің мына клетка, жасуша клеткаларының ішіне дейін кіріп кетеді, өтіп кетеді. Клеткалардың арасы бос алаңдар бар ғой, межклеточное пространство дейді. Сол жерге дейін, бәріне дейін өтіп кетеді. Бұл әсері соншалықты, біздің бұл жаңа водородтың екінші маңызды әсері ортаға шығады. Бұл антиоксидантность дейді. Яғни біздің ағзамыздағы оксидант деген не жалпы? Оксидант бұл біздің ағзамыздағы жиналып қалған зиянды заттар, токсин, свободный радикал, бос радикалдар, ауыр металдар, шлактар, солармен біздің водород күреседі, тазартады біздің ағзамызды. Мынандай клеточный деңгейде, жасушаның деңгейінде, на клеточном уровне дейміз ғой, тазартады. Ал ең маңыздысы, құрметті партнерлар, ең маңызды функциясы бұл біздің бос радикал. Бос радикал дегеніміз не? Бұл біздің оттегі, кислород, кислородтың белгілі бір түрі бар. Біз жалпы тыныс алған кезде өкпеміз арқылы біздің ағзамызға не келеді? Кислород, оттегі келеді. Оттегіні біздің жаңағы энергия жасауда қолданылатын молекула керекті. Негізі кислородтың жалпы екі түрі болады. Пассивный және активный түрі болады. Сол активный түрі өкінішке орай біздің ағзамызда қолданылмайды, белгілі бір мөлшерде ағзамызда қала береді. Олар өкінішке орай бір электронға кем болады, бұл кислород ағзамызда қала береді де, не істейді? Ағзамыздағы тотығу стресі дейді. Окислительно-оксидативный стресс дейді орысшасы. Тотығу стресі. Жалпақ тілмен айтқан кезде ағзамыздағы тот басу процесін ұлғайтып көбейтеді. Біздегі тотығу стресі көбейе бастайды біздің организмімізде. Сол бос радикал сондай бір теріс әсері бар біздің ағзамызға. Яғни біздің кислотность дейміз ғой, қышқылдығымыз жоғарылай бастайды. Ол жоғарылады ма, біздің ағзамызға зиян әкелетін микробтар мен бактериялар сондай ортада тез өсіп, өніп, біздің иммунитетіміз нашарлайды да, өкінішке орай біздің белгілі бір органымыз, мүшеміз, системамыз, ағзамыз не істейді? Бір ауруға шалдығады. Сондықтан да кез келген врач сіздерге оны дәлелдеп түсіндіріп береді, нақтылап. Жалпы қалай да болса, кез келген ауру түрінің негізгі себепшісі бұл тотығу стресс. Біздің міне осы препарат, осы ағзамыздағы тотығу стресс, окислительный стресс дейміз,
сонымен күреседі. Белгілі бір ауруды емдемейді. Ол ағзаңыздағы тотығу стрессті азайтып, сіздің мына окисление дейміз ғой, қышқылдығыңызды төмендетіп, иммунитетіңізді көтереді да, иммунитетіңіз сол аурумен өзі күресіп емдеп шығарады. міне осындай керемет. Ол қалай болады? Одан бөлек қараңыз, жаңағы бос радикал дедік қой, оттегі. Оның формуласы О. Біздің водородтікі H2, H2. Осы H2 біздің жаңағы бос радикалды тауып алады, клетканың ішіндегі, сыртындағы кез келген жерде. Тауып алады да онымен реакцияға кіреді. Яғни бір электрон беру арқылы онымен реакцияға кіреді де, не істейді? H2O ортаға не шығады? Молекулярдық, орта, сілтілі, слабощелочной дейді, ионизированный иондық су шығады. H2O, су. Көрдіңіздер ме? Біздің өніміздің өте үлкен бір ерекшелігі, жаңағы водород су тегінің ерекшелігі сонша, сіздің токсин, свободный радикалдардан оны сізді құтқарып, тотығу стрессін басып, оны еще суға айналдырады. Молекулярдық суға айналдырады да, біздің ағзамызға жетіспейтін сумен қамтамасыз етеді. Өте керемет бір құбылыс негізінде. Көрдіңіздер ме? Сондықтан да, құрметті партнерлар, қазіргі таңда бұл өнім неге сондай сұранысқа ие? Өздеріңіз білесіздер, қазір біздің складтарда бұл таусылып қалды, өкінішке орай. Енді осы 1-2 күнде келіп қалады деп күтілуде. Неге сондай сұранысқа ие? Маған сондай сұрақ қойып жатады. Сондай керемет бұл препарат бар, кез келген ауруды емдейтін, жаңа гормоныңды да реттейді, бұлшық еттеріңе де, тері ауруларына да, асқазаныңызға да, миыңызға да деген сияқты деп сондай сұрақ қойып жатады. Өйткені қараңыздар, бұл ауруды емдемейді. Сіздің сол ауруға себеп болатын тотығу стрессін, окислительно-оксидативный стресс дейді бұны медицинада. Соны не істейді? Басады, азайтады. Ағзаңызда жиналып қалған токсин, бос радикалдар, ауыр металдар, шлактардан тазартады ағзаңызды. Сол арқылы сіздің иммунитетіңіз көтеріліп, қалай да болса сіздің жаңағы кез келген ауру түрі не істейді? Емделе бастайды, құрметті. Сондықтан да бұл өте маңызды. Енді жаңа ми туралы айтып жатқан едік, біздің миымыз жаңа басымыздағы бүкіл не істейді? Бірінші результатта ұйқыңызды реттеле бастайды, бас ауру түрлері қайта бастайды, уайымшалдық, стресс, депрессия, тревожность деген нәрселердің бәрі бірте-бірте қайта бастайды. Оны көресіздер, ұйқыңыз реттеледі, жақсы ұйықтай бастайсыз. Неге? Өйткені осы стрессті миымызға қатты басып тұрған стресс, уайым, бос радикалдардан құтыла бастаймыз. Осындай оң әсері бар. Енді одан бөлек көп айта беруге болады, әрине, бұл өнім туралы. Бұны мен бұл туралы көп айттым. Почти каждый день, әрбір күнде менде презентация бар. Менің YouTube каналыма келсеңіздер, оның алдында өткізген барлық вебинарларым бәрі сақтаулы. Мақсат Ахметбек деп іздесеңіздер, менің YouTube каналымды тауып, сол жерде түгелі тегін доступта оны қарай аласыздар. Қазақ тілінде де, орыс тілінде де 200-ден астам видеом бар ол жерде. Өзімнің жүргізген вебинарларым, соны қарай аласыздар әрдайым. Бұл өнім одан бөлек, енді қысқа нұсқа айтатын болсақ, жаңа бас ауру түрлеріне де көмектеседі. Әсіресе бізде өте мықты результаттар бар. Жас ұлғайған сайын, қазақша айтқанда ұмытшақтық, алжу деген ауру түрі бар ғой. Яғни қазіргі тілмен бұл Паркинсона, деменция, Альцгеймера деген ауру түрлері бар. Яғни біздің миымызға қатысты.
ұмыту, алжу, адам танымау, бұл әрине жас ұлғайған сайын келетін ауру түрі. Бірақ өкінішке орай бұл ауру түрі де тым жасарып бара жатыр. 50-ге жетпей осындай ауруға шалдыққан кісілер қатары да көп. Бізде осы ауру түрлеріне де оң әсерін тигізіп жатқан мықты отзывтар, нәтижелер өте көп. Одан бөлек біздің жас балалар арасында қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер, аутизм, ЗПР дейміз, задержка речи, тілдің шықпауы, ДЦП деген сияқты ауру түрлері, өздеріңіз білесіздер, оның бәрі тікелей біздің миымызға қатысты ауру түрлері, жүйке жүйесіне қатысты ауру түрлері. Соларға өте оң әсерін беріп жатыр біздің препарат магний водород H2 премиум. Одан бөлек, жаңа тотығу стресс азайды ма, сіздің эндокриндік жүйеңіз, яғни гормондарыңыздың жұмыс реті жақсара бастайды. Сол себептен бізде әсіресе ұйқы безінің, бүйректеріміздің, бүйрек үсті бездерінің, басқа да бездердің жұмыстары реттелгеннен қант диабетінен өте жақсы результаттар болып жатыр. Өйткені қанттың деңгейі орнына келіп, гормон, инсулин, глюкагонның жұмысы, одан бөлек мына әйел кісілерде әсіресе қалқанша безі, щитовидная железа дейміз, қалқанша безінің жұмысы реттеле бастайды. Сол себептен одан бөлек біздің жыныстық гормондарымыздың жұмысы реттеле бастайды. Ол реттелді ма, қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер, мына әйел және еркек ауру түрлерінен де жақсы нәтижелер шығып жатыр. Бұл аденома простаты, простатит, бұл түнде жиі зәрге шығу, зәрге бара алмау, еркектерде әсіресе. Әйел кісілерде бұл цистит, миома, киста секілді және басқа түрлері қан айналымының дұрысталуы және жыныс гормондарының дұрыс жұмыс істеуі арқылы біздің осы ауруларға да өте ем-шипа болып, керемет нәтижелер шығып жатыр. Одан бөлек бізде мына эпилепсия дейміз ғой, бұлшық еттерінің тартылуы және осыған қатысты басқа ауру түрлері жақсы нәтижелер шығып жатыр. Буындарымыздың ауру сырқауы. Одан бөлек, құрметті партнерлар, өздеріңіз білесіздер, құрамында бізде магний-малат бар. Магний-малат әлемдегі, жалпы білесіздер, өте мықты ощелачивающий дейді ғой, яғни сілтілікті реттейтін мықты минералдардың бірі. Ал малат формасы бұл ағзамыз тарапынан өте жеңіл қабылданатын магнийдің бір түрі. Сол себепті біз асқазанымыз, әсіресе ЖКТ ас қорыту жүйеміз осы магний-малат арқылы өте жақсы реттеле бастайды. Әрине бұл жерде водород да көмектеседі. Сол себепті бізде иммунитеттен де өте жақсы результаттар бар. Иммунитет, білесіздер, біздің ас қорыту жүйесінде шек жолдарында орналасқан 3 килограмм жобасындағы бифидолактобактерия, яғни біздің микробиотамыз құрайды, біздің иммунитетімізді, білесіздер. Сол себепті ол микробиота әрдайым орта сілтілі, средний щелочной баланс дейміз ғой. Сондай бір ортада болған кезде иммунитетіміз жақсы жұмыс істейді, зат алмасу реттеледі. Ал біздің магний сол ортаны ол жерге қамтамасыз етеді. Сондай мықты результаттар бар. Иммунитет, аллергия, тері ауру түрлері, солардың бәріне өте жақсы әсер беріп жатыр. Одан бөлек бұл токсин шлактардың бәрі реттеліп, тазарып, өзіміз жақсы сезіне бастағаннан кейін ағзамыздағы
табиғи процесс бұл клеткалардың бөлінуі, яғни жасару процесі оңала бастайды. Байқасаңыздар, мен бұны өте жақсы байқаймын. Мына компания бастағалы, жұмыс істеп келе жатқалы, бұл өнімді ішіп келе жатқан партнерлардың басындағы халі мен қазіргі түрлері, халдері жер мен көктей. Ол кісілер түрі бәрі жақсарып, терілерінің бәрі ағарып, әжімдер кішкене кетіп, салмақ тастап дегендей, көңіл күйі реттеліп, бәрі орнына келе бастайды. Бұл біздің магний водород H2 премиум өніміміздің мықты результаты. Бұл өнімді жаңа айттым, тамақтан кейін міндетті түрде қабылдаймыз. Бір капсуладан бастаймыз, бір апта 10 күн, одан кейін 2-ге шығарамыз. Белгілі бір ауруыңыз, диагнозыңыз болса 3-ге шығарамыз да міндетті түрде бақылаймыз. Бастапқыда бұл обострение, яғни қоздырады. Қорықпаймыз, жалғастыра береміз. Ауыртады кейде, ауырсынады. Давление шығып кетуі мүмкін, төмендеп кетуі мүмкін, денеңіз кей жерде бөртіп кетуі мүмкін. Оған қатты көңіл аудармаймыз, өйткені медицинаны білесіздер, оздоровление идет через обострение дейді. Яғни денсаулығыңыздың қалпына келуі тек қана қозу арқылы болады. Сондықтан да еш қорықпаймыз, бұл өнімді ішуді жалғастыра береміз. Енді келесі өнім, құрметті партнерлар, бұл біз былтыр қыркүйек айында, 9 айда запуск жасаған Artrolight 5 күш өнімі. Бұл 90 таблетка. Бұны біздің буын аурулары, артрит, артроз, остеохондроз және оның басқа түрлері, соның бәріне ем шипа болатын өте мықты препарат. Құрамында тегеруінгүл, корень окопника дейміз. Бұл қабынуды басады буындарымыздағы. Екіншісі, женьшень тамыры, буындарды нығайту және қалпына келтіру. Үшіншісі, спирулина. Өздеріңіз білесіздер, спирулина бұл ақуыздың көзі, және ағзамызды көп минералдық басқа заттармен қамтамасыз етеді. Хлорелла бұл біздің заживление ткани дейді, яғни біздің сүйек, шеміршектердің қалпына келуіне керекті ақуыз көзі. Және бесіншісі бұл қалақай, яғни крапива дейміз ғой. Яғни бұл ауырсыну сезімін кетіретін мықты препарат. Байқасаңыздар, бірнеше 5 препарат, негізгі 5 қосындыдан тұратын мықты комплекстік препарат. Қазіргі таңда мықты результаттар шығып жатыр. Жаңа буын аурулары, артрит, артроз, олардың бәрі қайтады. Бізде таяқпен келіп, таяқсыз кетіп, биге басатын көп мықты результаттар бар. Artrolight 5 күш деп аталады. Міндетті түрде бұны қолданыңыздар. Өйткені бұл буын аурулары өкінішке орай бізде алғашқы 5 орынға кіреді Қазақстанда, кең тараған ауру түрлеріне. Келесі өнім бұл бізде Aviline. Міне осындай. Бұл да Artrolight сияқты баночкада 90 таблетка. Бұл бізде антипаразитарный комплекс дейді. Антипаразитарный, яғни біздің ағзамыздағы ең бірінші әрине функциясы паразиттер. Үйіңізде жануар болса, ит мысық, жер үйде тұрсаңыз, ауыл шаруашылығымен айналыссаңыз, не болмаса огород, бау бақшаңыз болса, үйде кішкентай балалар болса, енді үлкен жоғары ықтималмен сізде паразит міндетті түрде болады. Енді паразит білеміз, бұл қайдан жұқтырамыз паразиттерді? Бұл әрине гигиенаның, тазалықтың сақталмауы, қол жуылмауы. Одан кейін, бұл кең тараған бір түрі, өкінішке орай бізде қазір мынандай
ет тағамдарынан көбіне жұқтырып аламыз бұл паразиттерді. Бізде қазір білесіздер, суши, роллы, стейки, шашлыктар деген былай толық қанды піспеген жартылай шикі не болмаса толық шикі ет түрлерін солай қабылдап жеп жатамыз. Қазір енді мәзір өзгеріп кетті ғой, көп түрлі тамақ түрі бар. Сол себептен ол жерден паразит жұқтырып алу ықтималы өте жоғары. Бұны әсіресе жастар жақсы көреді. Ондай паразитный комплексті міндетті түрде көктем, күзде қабылдап, жақсартып алуыңыз болады. Одан бөлек авилайнның өте мықты әсері бұл аллергия өте жақсы көмектеседі. Өйткені өздеріңіз білесіздер, аллергияның да тағы да бір себебі бұл паразиттердің тым көп болуы ас қорыту жүйесінде. Енді құрамында эстрагон, бұл жусан шөбінің бір түрі, біздің шек жолдарын тазарту, детоксикация, тазарту паразиттерден. Одан бөлек чеснок, сарымсақ, оны білесіздер, табиғи. Куркума үлкен мықты антиоксидант, иммунитетімізді көтереді. Имбирь, зімбір дейміз. Бұл ковидте естеріңізде болса, бұны іздеп килограмм 10 мың теңге алып жатқанымыз. Бұл ас қорытуды реттеу, бізге күш қуат беру, сол үшін өте маңызды имбирь. Және бесіншісі бұл мята. И алтыншысы, мята енді біздің ас қорытуымызды жақсартады. Және алтыншысы лимон. Өздеріңіз білесіздер, міне лимон әрдайым сіздің иммунитетіңізді жоғарылатып, С витаминінің көзі. Осындай мықты препарат. Келесі препарат бұл гепалайн деп аталады. Қателестім, кешіресіздер. Диабилайн деп аталады. Бұл аты үстінде өздеріңіз біліп отырсыздар. Бұл біздің қант диабеті профилактика ретінде мықты препарат. Бұл енді басқа препараттарға қарағанда кішкене өзгеше. Бұл таблетка, капсула емес, спрей түрінде болады. Міне осындай қатты үлкен емес, осындай алақанның көлемінде 30 мл спрей күйінде кетеді. Құрамында топинамбур, брокколи, сульфорафан, туарин және группа витамины В1, В2, В6, В12. Бұлар енді қараңыз, топинамбур, брокколи деген біздің жалпы ағзамыздағы қабыну процесін жеңетін мықты қоспалар. Сульфорафан тікелей біздің қандағы қанттың мөлшерін реттейтін және гормондарымызға көмектесетін мықты қоспалардың бірі. Туарин бұл бізге күш қуат, энергия беретін мықты бір. Ал енді группа витамины В, енді бәрін айта берсек көп, олар біздің ағзамызда 150-ге жуық биологиялық, химиялық процестердің болуына оң әсерін тигізетін керекті витамин. Көбіне бізге жетпей жатады. Сондай мықты препарат, диабилайн деп аталады. Бұның әсері біріншіден әрине бұл диабет ауруына шалдыққан кісілерге көмек ретінде біздің сол қандағы қант мөлшерін реттейді. Біздің гормондар, инсулин, глюкагон және басқа гормондардың жұмысын реттеп береді. Және бұл ұйқы безінің жұмысы реттеледі. Және обмен мешет зат алмасу, артық салмақ секілді бұл қант диабетінің нәтижелерін алып келетін осындай ауруға ем шипа болатын мықты препарат болмақ. Бұл әрине бұл препарат жаңа дегенде қаңтар айының соңында ғана сатылымға шықты. Результаттар енді болмақ, күтудеміз, осындай мықты препарат. Енді одан бөлек құрметті партнерлар, біздің слайдымызға әлі қосылған жоқ. Осы жақын арада бір аптаның төңірегінде ғана бізде гепалайн деген жаңа өнім кірген болатын. Гепалайн. Бұл жаңа астролайн секілді осындай баночка түрінде болады. Баночкада. Бірақ бұның ішінде таблетка емес, капсула күйінде болады. Капсула. Гепалайнның негізгі
бағыты біздің бауырымыз, құрметті. Бауыр, печень, бауыр, печень, бауырымыздың тазартылуы, қалпына келуі, иә. Біздің білесіздер енді бауыр біздің қанды тазартатын фильтр орган. Бауырда өздеріңіз білесіздер ешқашанда нерв, яғни біздің жүйке клеткалар болмайды, сіз оның ауырғанын сезіне алмайсыз ешқашан. Сол себептен де оған біз енді бұл ауырсақ та, улансақ та, дәрі дәрмек ішсек те, қалай да болса да бұл біздің бүйрегімізде оның бәрі жиналып қала береді. Соны тазартуға, қалпына келуіне көмектесетін мықты препарат. Құрамында бұл алатікен дейді, яғни расторопша, орысшасы алатікен, бауыр жасушаларын қалпына келтіруге көмектеседі. Екіншісі соя лецитині, бауырды токсиндерден тазартады, артады, және топинамбур, естеріңізде болса, жаңа біздің мына өнімде топинамбур бар, яғни гормондардың жұмыс істеуі, бауыр білесіздер гормондарға тікелей қатысы бар, эндокринный система. Осындай комплекстік бір препарат. Әрине бұл өте жаңа препарат. Оны біз міндетті түрде күніне 2 капсуладан бірден 2 рет қабылдаймыз. Тамақ ішердің алдында аш қарынға жарты сағат бұрын қабылдаймыз. Міндетті түрде бауырымызға бір көмек беріп, тазартып жасап тұруымыз керек. Енді біздің слайдымызға кірмеген тағы бір препарат бар. Бұл менде әлі қолымда жоқ, ол препарат Happy Line деп аталады. Happy Line, ол да мынандай баночка күйінде, ішінде 90 таблетка. Жаңа айтқандағындай илергі уақыттарда алдымызда ол препараттың гепалайн туралы бөлек вебинар өткізем, таныстырып өтем. Оның құрамын зерттейміз, қандай ауру түрлеріне ем-шипа бола алады. Және Happy Line'ның маңызды функциясы бұл біздің жүйкеміз, нервная система. Соның дұрыс қалпына келу, жұмыс істеуі, біздің стресс, нервы, депрессия, соған өте мықты ем-шипа болып, бізге энергия, күш-қуат беретін керемет препарат. Алла амандығын берсе, енді қолданып көреміз де, алдымыздағы уақыттарда әлі результатын аламыз деген ойдан. Енді препараттар туралы айта кететінім осы, құрметті партнерлар. Міне осындай препараттарымыз бар. Бұл H2 премиум магний водород, Артролайн 5 күш, Авилайн, Диабилайн, Гепалайн және Happy Line. Бәрі лайн. Лайн деген ағылшыншада білесіздер линия деген сөз. Осындай мықты препараттарымыз бар. Тағы да ескерте кетейін, біздің препараттарымыздың бәрі бұл қалыптасып кеткен кәдімгі БАДы второго, третьего поколения, екінші және үшінші буындағы БАДтар емес. Бұл біздің биохакинг, яғни жаңа поколение, 5-ші буындағы биохакинг препараттар. Яғни қысқа мерзімде өте мықты нәтижеге апаратын мықты препараттар. Сондықтан да қабылдап ем-шипа болсын. Енді біздің вебинарымыздың екінші бөліміне өтейік. Уақытымыз қанша болды? 10 болып қапты. Екінші бөліміміз бұл маркетинг план, маркетинг план. Енді қысқа нұсқа маркетинг план туралы айтып кетейін. Маркетинг план кез келген сетевой компаниядағындай препараттар мықты, денсаулығымызды реттейміз, жақсартамыз, бай қуатты боламыз. Енді кез келген сетевой компания сияқты осы препараттар бұл құрал ғой, бизнес жасауға құрал. Бизнес жасауға адамдар шақырсаңыздар да болады, яғни бизнес жасауға болады. Мен мысалы өзім бизнесқа келген адаммын. Біздің компаниямыздың маркетинг планы бинарлық гибрид, яғни 2 аяқ, 2 структураңыз болады. Соған байланысты біздің компания біріншіден 7
жеті түрлі вознаграждение, бонус береді. Біріншісі бұл рефералдық бонус, яғни адам тіркеген үшін 20%-ға дейін бонус береді. Екіншісі командалық бинарлық бонус, 10% аптасына бір рет, командалық товарообороттан сізге бинар төлейді. Үшіншісі бұл қосымша бинарлық бонус, яғни сіз белгілі бір товарооборот жасасаңыз, қосымша 2,5% бинар төлейді сізге. Жетістік бонусы, яғни сіз қашанда белгілі бір деңгейге жеткен кезде, белгілі бір товарооборотқа жеткен кезде компания сізге сыйақы береді. Автобонустар бар, айфондар бар, ақшалай сыйақылар бар. Керемет. Келесі бонус бұл мэтчинг бонус, яғни чека дейді. Яғни сіздің жетілдірген, өсірген, шақырған адамдарыңыздың чегінен чек аласыздар. Келесі бонус повторный покупок дейді, яғни қайта сатып алу бонусы. Яғни бізде тікелей активация деген жоқ, оның орнына бізде повторный покупка бар. Және ең соңғы 7-ші бонус, бұл топ бонус, әлемдік товарооборотпен компания сізбен бөліседі. Бізде енді компаниямыздың партнері болу үшін, бізде 5 түрлі старт пакет бар, құрметті партнер, 5 түрлі. Ең үлкені бізде VIP пакет деп аталады. 201.600 теңге НДС ішінде. 360 PV сізге товарооборот береді, PV 500 теңгеге тең. Сіз осындай 6 өнім аласыз. Рефералдық бонус 20%-ді құрайды, бинарлық пайыз 10%-ді құрайды. Бұл жерде ерекшелік қараңыздар, 6 өнім дедім ғой. Сіз кез келген 6 өнімді таңдап аласыздар. Бізде дайын мынандай пакеттер жоқ. Сіз өйткені әрбір өнімнің бағасы бізде бірдей. 33.600 теңге бір өнімнің бағасы. Келесі пакет бізде элит пакет. Элит пакет 134.400 теңге құрайды. 240 PV товарооборот береді. Өнімнен 4 өнім аласыз. Рефералдық бонус 15%-ді құрайды. Бинарлық бонус 8%-ді құрайды. Келесі бизнес пакет 100.800 теңге. Сізге мынандай 3 өнім беріледі. 180 PV товарооборот болады сізге. Рефералдық бонус 12%-ді құрайды, бинар 8%. Партнерский пакет дейміз 67.200. Яғни сіз мынандай өнімнен 2 аласыз. Сізге 120 PV товарооборот береді бұл пакет. Рефералдық бонус 10%, бинар 8%. Клиентский пакет. Ең төменгі, ең бастапқы пакет бұл 33.600. Яғни сіз не істейсіз? Бір-ақ өнім аласыз, бір өнім. 60 PV товарооборот береді, рефералдық бонус 5%, бинар бұл пакетте жоқ. Міне осындай мықты старт пакеттеріміз бар. Тағы бір біздің маркетинг планның бір үлкен бір ерекшелігі, құрметті партнерлар, бұл бізде апгрейд кез келген пакетте бар. Кез келген уақытта, ешқандай шектеусіз. Яғни сіз ең төменгі пакеттен бастап, жаймендеп VIP пакетке шығып аласыздар. Одан бізде уақытпен де, ақшамен де, PV-мен шектеу жоқ. Кез келген уақытыңызда, қалған уақытыңызда жасай бересіз. Әрине, енді бизнес жасағыңыз келіп, жақсы табысқа бөленгіңіз келсе, VIP пакетпен бастағаныңыз абзал. Ал егер кіші пакетпен бастасаңыз, тез арада апгрейд жасап, VIP пакетке өз уровеніңізді, деңгейіңізді шығарып алғаныңыз дұрыс. Өйткені барлық бонустарды максималды түрде алған боласыздар. Енді бұл жерде маркетинг планның тағы біздің бір ерекшелігі, байқасаңыздар, пакеттерге алған берілетін PV бірге бір. Яғни қараңызшы, VIP пакет 201.000 НДС-пен, бірақ өзінің құны негізі 180.000 теңге. 180.000 теңге балын есептесеңіз 360 PV. Яғни шынайы береді. Бізде балдардың ішінде, PV-лердің ішінде жасырын түрде ақша жоқ. Яғни 500 PV-ге аласыз, 500 PV-ге де ақшаны шығарасыз. Бонус шығарған кезде. Шынайы маркетинг план. Келесі. Рефералдық бонус, жаңа біз айттық.
сіз адам тіркеген кезде бізде бинар екі аяқ. Бинар ашылу үшін сізде кем дегенде оң аяғыңызға біреу, сол аяғыңызға біреу лично приглашен, личник деп айтамыз. Өзіңіздің жеке шақырған партнеріңізді тіркеп бинарды ашуыңыз керек. Сол кезде сізде бинар ашылады. Енді қараңыз, сіз VIP пакеттесіз, рефералдық бонусыңыз 20%. Адам тіркеген кезде VIP пакет тіркедіңіз делік. Яғни VIP пакеттің құны 360 PV, көбейтеміз сіздің рефералдық бонусы 20%-ға, көбейтеміз 500 теңгеге, яғни бір PV 500-ге тең ғой. Осы формуламен сіздің бонусыңыз есептеліп шығады. Яғни бір VIP пакетті тіркегеніңізде сіз 36 000 теңге бонус аласыз. Қараңызшы, керемет па? Керемет. Яғни бір адам тіркегеніңіз үшін сіз 36 000 теңгеге дейін ақша таба аласыз. Көрдіңіздер ме? Осындай мықты маркетинг план. Ал енді бинарлық бонус. Бинар бізде әр жексенбіден дүйсенбіге қараған түні, с воскресенья на понедельник бізде бинар жабылады. Бинар жабылу деген не деген сөз? Сіздің екі аяғыңыз бар ғой, соның міндетті түрде бір аяғы кіші аяқ. Кіші аяқ дегеніміз товар обороты төмен. Мысалы, біреуінде 5000 болса, мына жақта 3000 PV болса, демек 3000 PV сіздің кіші аяғыңыз. Кіші аяғыңыздағы жасалған командалық товар обороттан бір аптада жасаған товар оборотыңызды есептейді де сізге бинарлық бонус төленеді. Ол да қалай есептелінеді? Мысалы, делік сіз VIP пакеттесіз, бинарлық бонусыңыз 10%-ды құрайды. Сіз делік бір аптада 4800 PV товар оборот жасадыңыз, командалық. Бұл сіздің тек қана сіздің жеке товар оборотыңыз емес, командалық. Сол кіші аяғыңыздағы тұрған барлық партнерлардың сол аптада жасалған товар обороты. 4800 PV көбейтеміз 10%-ға, көбейтеміз 500 теңгеге. Яғни 240 000 теңге бір апталық бинарлық бонус аласыз. Өте керемет. Енді бинарлық бонустың әрдайым шектемесі болады, ограничение. Яғни сіз бір аптада максимум бинарлық бонуспен 5 миллион теңге немесе 10 000 PV товар оборот, табысқа шыға аласыз. Одан көп табыс ала алмайсыз. Енді мықты сетевик болсаңыз, керемет команда артыңызда ертсеңіз, бізде қосымша бинарлық бонус бар. Яғни сіз егер кіші аяғыңызбен жинақы түрде накопительно 12 000 PV, 50 000 PV, 150 000 PV, 450 000 PV, 1 миллион 250 PV, 3 миллион 200 PV, 10 миллион PV деген деңгейге жинақы түрде шықсаңыз, компания сіздің қолыңыздағы 10%-лық бинарлық бонусқа қосымша 0,5, 1, 1,5, 2, 2,5%-ға дейін сіздің бинарлық бонусыңызды товар оборотыңызға сай көтеріп береді. Өте мықты мүмкіндік. Келесі бонус бұл матчинг бонус. Чека дейді. Чека дегеніміз не? Мысалы, сіздің жеке личниктер дедік қой. Өзіңіздің лично шақырған партнерларыңыз, яғни сіздің бірінші линияңыз, сол партнерларыңыз бинарлық бонусқа шыққан кезде сол бонусының сізге 10%-ын компания төлеп береді. Көрдіңіздер ме? Бірақ ол үшін сіздің бизнес статусыңыз наставник деңгейінде болу керек. Наставник деңгейіне шыққан кезде компания сіздің бірінші линиядағы, яғни сіздің жеке шақырған өз партнерларыңыздың бинарлық бонусынан 10%-ын сізге төлеп береді. Ал егер сіз келесі уровень мастер статусына шықсаңыз бір жоғарғы, компания сізге екінші линияны ашып береді. Яғни личников. Екінші буындағы партнерлардан сіз олардың табысынан 8% аласыз. Ал егер сіз советник статусына шықсаңыз, бір жоғарғы, компания сізге үшінші буындағы личниктердің чектерінен сізге 6% матчинг бонус төлеп береді. Бұл мықты бір бонус түрі, пассивтік бонус түрі. Яғни сіздің шақырған адамдарыңызды, оларды жетілдіргеніңіз үшін компания тарапынан төленетін бонус.
Бұл бонустың қандай бір артықшылығы бар? Үлкен бір артықшылығы бұл біздің бинарға қарағанда сіз екі аяғыңыздан бірдей бұл бонусты ала аласыз. Қай жерде личный партнеріңіз бар. Одан бөлек ақшалай ешқандай ограничение жоқ, шектеу жоқ. Қанша ақша тапсаңыз да өз еркіңіз, бұл жерде шектеу жоқ. Және тағы бір үлкен бір ерекшелігі біздің компанияның мэтчинг бонуста кез келген тереңдік, глубина, яғни сіз переливпен мысалы 10-шы глубина, 15-ші глубина бәлкім, сол жерге личныйыңызды жаздыңыз ба, бітті. Не болады? Ол сізге мэтчинг бонус болып келе береді. Яғни қандай глубинадан болса да ешқандай шектеу жоқ. Көбі сетевой компанияларда өздеріңіз білесіздер, мысалы 7-ші глубина, 5-ші глубина деп шектеп қояды. Бізде ондай шектеу жоқ. Келесі, жинақы түрде жетістік бонусы, ол өте қызықты. Енді бәріміз сыйлық дегенді жақсы көреміз, ол компания сыйлық таратады. Енді ойлаңызшы, сіз жаңа товарооборот жасадыңыз, оған өзіңіздің бонустарыңызды алдыңыз, жаңа рефералдық бонусыңызды, мэтчингіңізді, бинарлық бонусты. Оған қарамастан, егер сіз белгілі бір дәреже деңгейге жетсеңіз, компания сізге қосымша сый беруге дайын. Яғни бірінші статус бұл менеджер статусы. Яғни кіші аяғыңызбен жинақы түрде 1000 PV жасаған кезде сіз менеджерсіз. Компания сізге құны 67.200 теңге тұратын мынандай екі өнімді сыйға тартады сізге. Керемет. Келесі, сіздің 1000 PV-іңіз бар, тағы 2000 PV жинақы түрде жасадыңыз ба, сіз наставниксіз. Компания сізге бұндай өнімнен 3-еу сыйлайды. Яғни құны 100.000 теңге тұратын 3 өнімді сізге сыйға тартады да 100 PV бонус, яғни 50.000 теңге ақшалай сыйақы береді. Келесі, 9000 PV жеттіңіз ба, сіз мастерсіз. Компания сізге 500 PV не істейді? Ақшалай сыйақы береді, немесе 250.000 теңге. Байқасаңыздар, бұл статустарды жабу үшін бізде ешқандай шектеу жоқ. Уақытпен взращивание деген жоқ бұл деңгейлерде. Подтверждение деген тағы жоқ бізде. Көрдіңіздер ме? Өте оңай, жеңіл жасайсыздар. Келесі, советник 30.000 PV. Компания сізге құны 600.000 теңге, не болса 1200 PV тұратын iPhone сыйлайды сізге. iPhone сыйлайды. Директор статусында компания 90.000 PV жасадыңыз ба, сіз директор статусына шығасыз. Компания сізге демалыс орнына жолдама береді, 2 адамдық. Құны 1.750.000 теңге болатын сізге не істейді? Ақшалай демалысқа жолдама береді. Турция, не болмаса Эмираты. 2 адамға, байқаңыздар. Все включено, ішінде бәрі, жолыңыз, тамағыңыз, тұруыңыз бәрі соның ішінде. Демалып қайтасыз. Керемет. Келесі, супер директор, құрметті партнерлар, 270.000 PV товарооборот кіші аяғыңызбен жатаңыз ба, сіз супер директорсыз. Компания сізге автобонус береді. Құны 12,5 миллион теңге, немесе 25.000 PV. Бұл автобонусты алу үшін сіз әрбір бұл уровеньнен бастап бізде взращивание, яғни жетілдіру басталады. Яғни сіз әрбір аяғыңызда бір личный директор болу керек, әрбір аяғыңызда. Сол кезде сіз автобонусыңызды аласыз. Автобонустың ерекшелігі, автосалоннан міндетті түрде жаңа болу керек, өзіңіз таңдайсыз. Қаласаңыз одан да ақша қосып үстінен одан да мықтырақ автокөлік алуыңызға болады. Автобонус кредитқа емес, лизингқа емес, рассрочкаға емес, толыққанды 100% сатып алынып, сіздің атыңызға аударылып, 100% ешқандай шектеусіз, қандай обременение қойып, шектеу қоймайды компания, толыққанды өзіңіз жүргізесіз. Тек қана кішігірім бір талабы бар, бұл машинаны сатпай 1 жыл, Dandelion деген логотипті жабыстырып, 1 жыл өзіңіз тебуіңіз керексіз. Осындай бір кішігірім талаптар бар.
Енді қараңыздар, қазіргі таңда компанияда 150-дің төңірегінде советник бар. Яғни ойлаңызшы, 150 iPhone уже сыйланды. Ал советниктердің табысы шамамен 400 мың мен 600 мың теңге арасында апталық, айлық емес, апталық табысқа шығады. Директорлер, бізде қазіргі таңда 40-қа жуық директор бар. Бұлардың 30-ға жуығы уже путешествияға барып қайтты, құрметті партнерлер. Директорлердің апталық табысы 1 миллион теңге төңірегінде. Ал енді супер директорлар қазіргі таңда 8 автобонус өз супер директорлеріне сыйланды. Келесі біздің событияда амандық болса тағы да 3-4 көлік сыйланбақшы. Бізге қателеспесем 20-ның көлемінде супер директор қазір бар. Бұл уровендегі, бұл статустағы топ лидерлердің апталық табысы 2 миллион теңге төңірегінде. Келесі консул, 800 мың PV, сіз консулсыз. Бір супер директор жетілдіресіз, компания сізге 25 миллион теңге құнында сізге пәтер сыйлайды. Қазіргі таңда біздің компанияда 2 консулымыз бар. Яғни 2 консулымыз бар. Бұл кісілердің табысы енді 3 миллион теңге төңірегінде апталық табыстары бар. Амбассадор 2 миллион 400 PV жинақы түрде. Бір консул аяғыңыздан жетілдірсеңіз, компания сізге 120 мың доллар, не болмаса 60 миллион теңге ақшалай сыйақы береді. Қазіргі таңда 2 амбассадорымыз бар. Ол Марал Тажикенова мен оның личнигі Аманай мырза. Аманай Мусаев, Ақтөбе қаласының мықты лидері. Енді амбассадорлардың табысы енді 4-5 миллион теңге аптасына жеңіл табады. Енді ең жоғарғы уровень бізде президент. 7 миллион 200 PV товарооборот жасасаңыз, компания сізге 240 мың доллар, немесе 125 миллион теңге көлемінде ақшалай сыйақы береді. Осындай мықты статустарымыз бар, мықты сыйлықтарымыз бар. Повторные покупки, яғни бізде активация деген жоқ, оның орнына бізде повторный покупка бар. Яғни сіздің апталық табысыңыздың 10% депозиттік счетта жиналады. Ол жиналған балдарға сіз тек қана өнім сатып аласыз, қайтадан өзіңізге. Сатып алған кезде сіздің жоғарғы тұрған спонсорский линияңызға бонус кетеді, ал сіздің командаңыздағы командаңыздағы адамдар істейді, повторный покупка жасаған кезде сізге бонус ретінде бинарыңызға товарооборот келеді. Үлкен бір ерекшелігі, бұл жерде уақытпен шектеу жоқ. Бізде активация деген қалай қабылданады? Әр ай сайын 35 мың теңгеге товар алу керек. Алмасаң бонустарыңды алмай қаласың деген бір мысалы талап бар ғой көп сетевойда. Бізде ол жоқ. Ешқандай уақытпен, PV-мен, ақшамен шектеу жоқ. Өте жеңіл, қаласаңыз күнде алыңыз, қаласаңыз 6 ай жинасаңыз да болады. Ешқандай шектеу жоқ. Яғни ең соңғы бонустың түрі бұл топ бонус, құрметті партнерлар. Яғни сіз президент деген статусқа жеткен кезде компания өзінің әлемдік товарооборотының 1%-ын апта сайын төлейді. Тағы да қайталаймын. Әлемдік товарооборотының табысының 1%-ын апта сайын президенттерге төлеп отырады. Өте керемет мүмкіндік, құрметті партнерлар. Ал енді 5 мемлекетте қазір біз жұмыс істеп жатқанымызды еске алсақ, ол қандай үлкен товарооборот екенін өздеріңіз білесіздер. Сондықтан да осындай керемет мүмкіндіктер бар. Менің расчетым бойынша біздің маркетинг план барлығын есептесек, аптасына 25 миллион теңгеге дейін ақша, яғни бонус төлеуге мүмкіндігі бар екен. Ойлаңызшы, айына 100 миллион теңге табысқа шығуға мүмкіндігіңіз бар. Компания енді басталды, 7 ай ғана уақыт өтті. Сондай мықты результаттарға шығып жатыр. Сондықтан да міндетті түрде бізбен бірге болыңыздар, осы бонустардан құр қалмаңыздар. Компания жаңа айтқандағымда 60 мың партнері бар. Аптасына, Явер Мусаевич айтқандай, өткен аптада
м, 500 миллион теңге бір аптада партнерларына бонус төледі компания. 500 миллион теңге, елестетіңіздерші, қандай товарооборот, қандай жұмыс, қандай ауқымды бизнес. Сондықтан да осымен бүгінгі менің презентациямды аяқтаймын, құрметті партнерлар. Біраз уақыт өтіп кетті, кішкене созып алдық. Аяғына дейін отырып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Бұл вебинар міндетті түрде сақталады. Сілтемесін міндетті түрде жіберемін. Менің әлеуметтік желідегі парақшаларыма міндетті түрде жазып алыңыздар. Бұл WhatsApp группам, Telegram группам, ол жерде мен таңғы жаттығуларымды өткіземін. Бүкіл өткізетін вебинарларымның бүкіл сілтемелерімен бөлісемін, жаңалықтармен бөлісіп отырамын, иә. Солардың бәрінен құр қалмаңыздар. Менің YouTube каналыма тіркеліп алыңыздар. Мына бүкіл өткізген мен барлық вебинар, қандай да бір іс-шаралардың бәрін мен сақтап қоямын да YouTube'ыма салып қоямын. Қашанда барып, қарап, өз партнерларыңызбен бөлісуіңізге болады. Барлықтарыңызға рахмет. Алдымызда келе жатқан Наурыз мерекесі тағы да бәрімізге бірдей құтты болсын, ақмол болсын. Сіздерге сәттілік деймін, демалыстарыңыз жақсы өтсін. Бай болыңыздар, бай қуатты болыңыздар. Келесі эфирлерде кездескенше қош саламатта болыңыздар. Дандалайын алға.